Эй, ассаламу алейкум, достар! Сіздер мен Мембек, Хюбру арнасына қош келдіңіздер, достар! Бүгін бізде керемет видео барлықтарын тосып отырған видео, достар! Бұдан бұрын Чердің командасын, яғни Чер, я, достар, мені көріп тұрсыздар ғой? Чер, достар, Чердің сборная Чер командасы Free Fire ойнайтын қазақ 16 қыздармен, яғни 4 отрядқа қарсы шығып, осылай қыздардың тас-талқанын шығарған болатын, достар. Бірақ та қыздар әрине өте жақсы керемет өнерін көрсет. Бірақ та 16 қыз болып 4 жігітті өлтір алмады, достар. Және де Чер командасы қыздарды прям вообще шашып тастады дейді ғой. Сондықтан қыздар үшін кек алуға біздің Кюбро гильдиясының жігіттері Чер командасына қарсы шығатын болады, достар. Бүгін керемет, сондықтан лайк басайық, арнаға тіркелейік және колокольчикті шертіп жіберуге ұмытпайық, достар. Дайынсыздар ма? Онда бастайық. Кеттік. Got a brain, bro, bro, got a brain, bro, bro. Так, достар, ойын басталды. Чер-ға қарсы осылайша Кюбро гильдиясының екі командасы шығатын болады. Ол командада кім бар? Бірінші команда бізде Чер, ол бізде Дзармара, яғни Чердің капитаны дейді ғой. Содан кейін екінші Кадыров, Чеченстанның звездасы дейді ғой. Қыздардың несі, арманы дейді ғой. Үшінші бізде покоритель, яғни покритель деген Ахмат бауырымыз. Содан кейін төртінші Мерс деген ең сондай кенже чемпионы дейді ғой Чердің ең кішкентай. Достар, басталды. Және оларға қарсы Кюбро гильдиясының екі командасы жақсы қарсыластық көрсетеді деп ойлаймын. Мысалы, қараңыздар, үшінші команда Хост, Веном, Турбон және де Танос, олармен бірге Мерс, Кадыров және Покритель, Зармара, яғни Чердің жігіттері де түскен сияқты. Барлығы так часовой башняға түсіп барады, яғни Клок Тауэрға түсіп бара жатқан сияқты. Біздің жігіттер, үшінші команданың жігіттері Клок Тауэрға түсіп барады, олармен бірге Мерс түсіп барады, Кадыров пен Покритель, Зармара оларға. Мәссаған, достар, тура осы Клок Тауэрда қазір қақтығыс болатын сияқты. Біздің жігіттер алғашқы болып түсті, ал Чердің жігіттер жан-жақтан түсті де, енді біздің ұлдарды қоршап алған сияқты, достар. Енді бұнда кім оружиені кім бірінші табады, сол жеңеді деп ойлаймын. Бірақ та әрине Чердің жігіттері енді әлемдік чемпионатта екінші орын алып, біздің жігіттерді қазір білмеймін, сразу шайып тастамаса болды. Мерс болса жалғыз өзі жалаңқол төбелесуге кетті. Вена болса кішкене қашты. Кадыров оның қасына ту камераға не болды, құдай ау. Хост пен ол хост уже хосты Кадыров шашып тастады. Хост жатыр, достар, хост жатыр. Покритель мен Кадыров бірге жүр, хост тәлтіректеп жүр. Веном оружиесі жоқ болған қашты. Зармараны мың жақтан Турбон жақсылап тұрып атата берген сияқты, достар. Зармара астына қашып оружие іздеп жатыр, достар. Оның қолында паранг. Ар жақта болса Кадыров, Покритель екеуі атысып жатыр. Мэрс как всегда подстраховкада. Базар жоқ, тактикалары өте керемет. Кадыров пен Зармара болса әлі астында. Покритель Веномды көрді. Веном екеуі атысады қазір. Веном керемет өнерін көрсетеді деп ойлаймын. Веном Покрительге атты, бірақ та Веном, да-да-да, Покрительдің кішкене өмірін азайтты. Мэрс болса мында Кадыров екеуі жүр. Так-так-так-так-так. Аха, Турбон арт жағында. Мэрс болса құлады, Турбон оны құлатты. Құлатуға үлгерді, бірақ та Покритель, қараңыздар, Турбонның артынан келіп қазір өлтіретін сияқты. Да, достар, Турбон болса түсінбей қалды не болғанын. Өйткені Зармара мен Покритель екеуі екі жақтан оны өлтірді. Мерсті көтереді деп ойлаймын. Иә, көтеру үлгеру керек. Кадыровтың өмірі азайды, Зармараның өмірі азайды. Чер Мерсқа лечилка керек сияқты. Веном болса ана жақта. Мәссаған, біздің екі бірінші команданың бәрін құлатқан сияқты. Дани болса жалғыз өзі келіп Кадыровтан, Покритель оны құлатқан сияқты. Кадыров, по-моему, добивать тет қазір. Жоқ, Данида добивать тет ватқан, добивать тет. Стоп, Покритель құлап қалды. Дани оны, походу, құлатты Покрительді. Бірақ сұм, Кадыров оны құлатты. Так, Зармара болса өмірі уже аз қалды. Мерсінің өмірі де аз қалды. Мәс, біздің жігіттер екінші команда, яғни Нурс. Ох, ох, ох. Костан, все, екінші команда полностью, үшінші команда полностью жоқ. Екінші команда болса әлі тірі. Зармара құлап қалды. Зармараны біреу құлатты. Нурда құлап жатыр. Так, мына жақтан Покритель Зармараны көтеріп жатыр. Кадыров тірі әлі. Султан мен хан Султан дейді ғой. Хан Султандар тірі әлі. Домикта тығылып жатыр. Кадыров, Покритель және Мэрс та тірі. Құдай ау, Мэрстің өмірі прям вообще апазақ дейді ғой. Ё-моё, Наваласке дейді ғой. Өмірі алыстан сондай ВСС пен винтарезбен жай ғана
осылай тактикасы, мэрстің тактикасы осында негізі, дәліне стрел дейді ғой. Так, хан мен султан енді не істерін білмей жатыр, екеуі қалай. Опа, дзарманын қуатты, хан красава, дзарманын алып тастады, капитанын алып тастады, бірақ покритель келіп, покрительмен соғысам деп, мэрс жай ғана тұрып алып, бәрін бұштын шығарып тастады. Мэрс красавчик, техничный ойыншы, достар. Мэрс өте техничный ойыншы. Сол, то есть хан дзарманын ғана құлатты, достар. Өте керемет, өте керемет, әдемі ойын болды, достар. Өте әдемі ойын. Дзарманын 1 кил, мэрс 3 кил, Кадыров 2 кил, покритель 2 кил. Хан болса 1 кил жасады. Өте керемет. Жақсы ойын, жақсы қарсыластық көрсеткен сияқты біздің жігіттерді. Кейбір жігіттер, достар, давайте, кім-кімге болит етеді, егер... Біздің, яғни менің гильдиямның жігіттері Кюбро гильдиясына болит етсеңіздер, міндетті түрде астына жазыңыздар, немесе Чер Кадыровтың фанаттары болса, тоже міндетті түрде астына Чер Сила деп жазып жібереміз. Чер Сила деп жазып жібереміз, немесе Кюбро Сила, Кюбро жігіттері Сила деп жазып жіберсеңіздер, өте жақсы болады, достар. Кім-кімге болит еткенін сонда көреміз. Содан кейін лайк таямайық, достар. Қазір екінші раунд басталады. Дайынсыздар ма? Бастайық онда. Так, достар, екінші раунд басталды. Тура сол состав. Бірақ та Лео кіріп кетті байқамай. Туф, Лео бір командаға кіріп кетті байқамай. Леоны кектетуге үлгермедім, достар. Енді Лео ешқандай қиыншылық көрсетпейді деп ойлаймын. Так, достар, бірінші орында бізде Нур, екінші орында Хан, үшінші орында Султан, да? Окей, Хан Султандар, екінші орында тұр, достар. Осы жолы енді біздің жігіттер намыстанып, достар, намысын қолға алып, дейді ғой, қыздар үшін кек алады деп ойлаймын, достар. Ана жол қыздарды өткен жамандай қырып салды Кадыров, ой, Кадыров деп ұмы, черін жігіттері, сондықтан... Осылай қазақта қазақ қыздарының намысын қорғап қалу үшін осылайша жолдастық жойқын соғысқа шықты дейді ғой. Так, ойын басталды, достар. Ойын басталды. Кетті, мэрс ұшты. Ұшты, мэрс ұшты. Мэрс ұшты. Мерседес Бенс кетті, Дзармар кетті, покритель кетті. Кадыров болса, как всегда, жалғыз өзі бөлек кеткен сияқты. Иә, Кадыров бөлек кетті. Олардың тактикасы басталды, походу. Олар болса шипиардқа түсті, черн жігіттер шипиардқа түсеміз деп шешті. Так, покритель алыстау қалған сияқты. Жоқ, Кадыров. Ая, Кадыров, как всегда, алыстай. Шипиардта басқа ешкім жоқ. Негізі біздің жігіттерге, яғни Кюбро гильдиясының жігіттеріне, екі команда болып, бірге жүрсе, бірге нетсе, негізі черн жігіттерін оңай алып тастайды деп ойлаймын, достар. Так, мында не Леоскар жалғыз, жападан жалғыз жүр, не болған түсінбей, қалай түсіп кеткенін түсінбей жүр, достар. Мында болса Веном. Веном біздің топ игроктардың бірі. Оның қасында, так, Нур, Дани, Султан және Хан болса екінші командада. Оларды жаман ойнамайды, достар. Барлықтарын білесіздер. Так, Веном, Турбан, Госпен, Таныс. Үшінші командада, в принципе, олардың бәрін білесіздер, достар. Кім қалай ойнап, қалай... Сондықтан көрейік, достар, давайте. Ставка қоямыз. Мен Кюбро гильдиясының балдарына ставка қоямын. Өйткен олардың қазір бүкіл Қазақстан несін қорғауда дейді ғой. Жоқ, достар, шынды айтсам, ол жоқ, бұл жай жолдастық кездесу, ешқандай ондай, мөк, қалай сегіріп өтті, нифига себе, мэрс прям фокусник, паркурщик екен. Так, Кадыров болса жападан жалғыз, Лео сияқты жалғыз жүр, бірден болса артынан келіп, шапалақ деп, шапалақ бермесе болды, достар. Дзармара уже луттары, в принципе, нормальны, мэрста земляной МК бар екен, мұналарды уже МП-40-тан ұстау алды, АК драконы бар. Лео Скар болса МП-5 пен жүр. Веном, так, МП-6 пен, және де МП-40 шутовской клоун несін алып-алыпты, да? Дани Нұрсұлықтан Хандар бөлік 2-2 леп жүр, неге екен түсінбедім. Лео болса жалғыз өзі пикта скучайт етіп жүр, дейді ғой. Зона болса біздің жігіттері де, сондықтан Черн жігіттері зонаға қарай ығысу керек, достар. Зонада енді біздің... Үшінші командамен кездесет деп ойлаймын бірінші болып. Я, шынымен де, мэрс жүр, Веном мен қазір кездесет деп ойлаймын. Я, Веном осы қақтығыз Бимасакида болады деп ойлаймын, достар. Әткен черн жігіттер Бимасакиға келе атыр. Ал үшінші команда, яғни Веном, Турбон, Костпен,
Коспин Танос уже Бимасакида дежурмается. Вин Зармарага с Венамден шапкасын тесіп тамаса болды. Өткені Зармар алыстан өте мықты атады, достар. Аттяшқалар өте мықты кетеді. Әрине, достар, ешкім де осал емес. Барлығы да мықты ойнайтын жігіттер. Бірақ та енді Чердің уровеня әрине кішкене басқаша дейді. Так, Веном, Турбон, Кос, Таностар бірге жүр. Так, да, Турбон болса жатыр. А, түсіндім, Турбондым на жақтан. Так, покритель мен Кос, покритель мен Веном қазір қақтығысады деп ойлаймын. Так, Танос, Танос атқылаватыр. Танос құлап қалды, достар. Мәс, Турбон мен Танос құлатты. Зармарова екеуін де құлап тастады. Базар жоқ, базар жоқ. Бірақ Мерсін де өмірі азайды, Зармаран де өмірі азайды. Олардың да өмірін. Так, Турбон мен Веном екеуі және Хост қалды. Танос өліп қалған сияқты. Достар, Веном құлады. Кім құлады? Жоқ, Веном, Веном тірі. Кім құлады? Турбон құлады. Хост тірі. Хост қазір покрительмен қақтығысады деп ойлаймын. Веном болса, кімді көтеріп үлгереді ма? Үлгерді, достар, үлгерді. Веном Турбонды көтерді. Енді хилт етіп. Жкадыр болса, мәшінемен келді, достар. Веном жүгіріп барып, қазір Зармараны, қараңыздар, Зармараны өлтіреді деп ойлаймын. Да, шынымен, Зармара көрмей тұр Веном. Веномды, Веном Зармараны өлтіре ма? Өлтірмей ма? Өлтірді, достар. Құлатты, тәшке, құлатты. Покритель болса, так, Кадыров Коспин төбелесіп жүр. Хост Кадыровты құлатты, Драмашпен өлтіріп тастады. Базар жоқ, Гост. Әдемі кил, әдемі кил. Так, Зармара болса әлі жатыр. Жоқ, Веном құлады, покритель келді. Өткен Зарманы құтқаруға келді. Веномды құлатып, енді Турбонмен атысы батыр, достар. Турбонмен покритель. Турбон құлады, покритель екеуінде құлатып тастаған сияқты. Шынымен де Хост келе атыр көмекке. Хост кірді, покрительмен Драбашпен. Ал покритель МП-40-пен. Өмірлері бірдей. Где-то 30%. Покритель емделіп атыр. Костқа тез. Блин, Костқа тез ету керек. Так, опа, покритель оны қарсы алды МП-40-пен. Басын жарып тастады. Окей, окей. Керемет, покритель өте мықты ойнады мына жерде. Хост Кадыровты алып тастады. Зармараны Веном, Веном алып тастады ғой деймін, да, по-моему. Да. Енді покритель жалғыз қалған сияқты, достар. Да? Мэрс. Мэрс қай жерде өліп қалды? Мэрстің қайда өлгенін что-то мен түсінбей қалдым, достар. Көрмей қалдым. Мэрстің қалай өлгенін өкінішке орай көрмедім. Так, достар, енді покритель жалғыз, яғни сквадқа жалғыз қалды. Мәссаған, енді покритель сквадты өзіне ала алады ма? Покрительді, так, стенка қойды. Покрительді көрді жігіттер. Покрительге жалғыз, жалғыз кетті жігіттер. Біздің жігіттер кюбро түсініп атыр. Покрительдің жалғыз қалғанына, өткені 5 адам тірі қалғаны, және олардың командасына 4-теуі де тірі, достар. Сондықтан Хан мен Нур негізі кімдерді, Дани мен Султанды тосып, содан кейін бірге жабылу керек, өткені покритель мықты, достар. Тем более қолында МП-40 фуловы дейді ғой. Ал граната кетті, покрительдің гранатасы кетті, достар. Хан болса, так, ах, Даник болса, покрительді жақсылап тұрып обработка жасады, достар. Осылай, достар, Кюбро гильдиясының жігіттері екінші раундта Черді айырып тастады. Так, Дани 1 килл, покритель өртеді Зармаром. Так, 1 килл, покритель 3 килл, достар, керемет. Веном, Турбон, Гост негізі жақсы киллдар жасап тастады. Мэрс, Зармара және Кадыровты алып тастады. Содан кейін Дани уже покрительді алып тастады. Базар жоқ, әдемі ойын. Керемет ойын, достар, керемет қақтығыз. Енді соңғы, давайте. Соңғы 3-ші раундты ойнатайық. Бірінші чер отқан болса, 2-ші раундта уже Кюброның жігіттері қызды қазақ қыздары үшін осылай кектерін алды, достар. Осылай қазақ жігіттері де ойнау білетінін көрсетті, достар. Енді екі отряд болғанымен, енді әрине чер чемпион болғаннан кейін бір отряд болып, әрине оларға қарсы тұра алмайды деп ойлаймын, достар. Жарайды, 3-ші раунд тура сол составпен, енді 3-ші раунд шешетін болады. Немесе чер, немесе Кюбро. Енді қазір чердің жігіттері енді өздерінің ойынын максималды көрсету керек. Өйткені егер қазір біздің жігіттерден тағы ұтылып атса, әрине ол кішкене оларға ыңғайсыз болады деп ойлаймын. Бірақ та шыны керек, чер, по-моему, толық күшімен ойнап атқан жоқ сияқты. Мен солай сияқты. Бірақ Кадыров өз бит-менеджер, алар өз бит-менеджер негізі бірге жүрсе, олар бәрін айырады әрине. Сондықтан, достар, давай 3-ші раунд, тем более решающий раунд. Давайте комментарияға қазір прям ерінбей телефонды аударып, лайкты басып, дейді ғой, комментарияға ерінбей
кімге балетсесіңдер, соны жазыңыздар. Черға балетсесіңдер, чер сила деп жазыңыздар. Егер Кюбро гильдиясының, яғни менің гильдияма жанкер болсаңыздар, Кюбро сила деп жазып кетіңіздер. Сонда кімге жанкер болсаңыздар, мен ренжімеймін, екеуде біздің жігіттер, Кюбро гильдиясының жігіттері де, және чердің де жігіттері мен үшін бөтен адамдар емес, достар. Сондықтан мықтысы жеңсін. Дайынсыңдар ма? Онда бастайық. Так, бірінші команда, тура сол, бірінші команда, я, Танос, Турбан, Кост, және Веном, екінші команда болса, екінші командамыз болса, Дани, Султан, Хан, Дани, Нурсултан, Хан, және үшінші команда, бізде уже чердің командасы, яғни, Дзармаро, Кадыров, Покоритель, және де Мерс. Өте мықты ойын болады деп ойлаймын, достар. Бұл бізде решающий, ой, соңғы раунд, кім жеңсе, сол жеңімпаз болады, достар. Бірінші раундта қайталап айтайын. Бірінші раундта Чер ұтты, екінші раундта біздің Кюбро гильдиясы ұтты, және де үшінші раундта енді решающий матч дейді, ой, решающий матч. Кімге жеңіс әкелетінін көрсетеміз, достар. Көрейік, кеттік. Эх, қызық болып отыр, достар. Қызық болып отыр, өте мықты. Так, Дзармаро кетті. Так, чердің жігіттері түсе бастады. Және де, бірінші және екінші команда, Танос пен Данидің командалары бөлек кетті. Бөлек дегенде бәрі бір жерге түсейін деп отырған сияқты. Енді мықты ойнайын деп жатыр жігіттер, походу. Чердің де жігіттері қазір максималды, в полную силу дейді ғой, максималды ойнайды, қазір өнерлерін көрсетеді максималды. Уже сезіп отырмын. Өткені олар негізі қатты ойнайтын жігіттер, өте мықты ойнайтын жігіттер, достар. Енді чемпионат мирада көрген шығарсыздар, өте мықты ойнайды. Так, достар, көреміз. Так, әзірше лут іздеуде. Кадыров өзінің репертуарында, өзінің стилінде бөлек айдалада қыдырып жүр. Біздің жігіттер болса екінші және бірінші команда, яғни бір жерде мил жақта лутайт етіп жатыр. Енді мил олардың барлықтарына жетеді деп ойламаймын. Сондықтан оларға әрине орындарын ауыстыру керек. Так, чер болса пикта соғысамыз дейді. Біздің жігіттер милдің тауынан төмен қарай кетіп барады. Мерс болса уже МП-40 пен драбаш ұстап алған. Кадыров драбаш пен лиловый ужас пен не ұстап алды. Осылар бәрі лут жасалған сияқты. Ближнийда, дальнийда оружие көріп тұрсыздар, бәрі алып алды. Бәрі дайын сияқты, барлықтар заряжены дейді ғой, бір-біріне прям атылып жатыр ғой, прям ұмтылып жатыр бір-бірін көтеріп айыруға дейді ғой. Бір-бірін жақтарын салбыратуға дайын тұр жігіттер, өте сондай. Черлар пиктан неге починок жаққа қарай кетті, ал біздің жігіттер милдан Бимасаки арқылы пикқа қарай келді, достар. Ары қарай не болатынын көрейік. Біздің жігіттер бәрі бірге жүр. Бұл жолы енді ешкім бөгет жасап жатқан жоқ. Тек қана үш команда, үш отряд. Кадыров өз бетімен починокта жүрсе, чердің басқа жігіттері уже фабрикаға келіп, сол жақта лут іздеп, лут айтетіп жатыр, достар. Аха, дұрыс, шынымен де чердің жігіттері уже зонаның қайда болатынын біліп алды, достар. Ал біздің Кюбро гильдиясының жігіттері жай ғана клокта Бимасакиға түсіп, Бимасакиді қазір лутайт етіп, Клок Тауэрға барады деп ойлаймын, достар. Негізі Клок Тауэрда шайқас, соңғы шайқас Клок Тауэрда болады деп ойлаймын. Өйткені чердің жігіттерін енді бір жолы ол тек қана Клок Тауэр, және де Кюбро жігіттері тоже бір жол ғана бар, ол Клок Тауэр, достар. Шынымен де Покритель Клок Тауэрға бет бұрды, оның артынан Дзармаро мен Мерс кетті. Так, ал Кюброн жігіттері де турбон жол бастап, оларды Клок Тауэрға бара жатыр, достар. Осы жерде, яғни осы часовой башняда бәрі шешіледі деп ойлаймын, достар. Давайте лайк басайық, шуылдатайық, давайте комментарияда шуылдатайық. Достар, не болатынын көрейік. Комментарияда шуылдатайық, ЧР сила, Кюбро сила деп жазып кетейік, достар. Керемет, Турбан, Веном, келді, Дзармаро көріп тұр, көрген сияқты, жоқ, көрген жоқ, Дзармаро енді көрді. Так, кетті, Дзармаро Турбанға жақсылап тұрып хет берген сияқты, да, жақсы хет кетті. Султан кішкене өмірі азайды, Турбан лечит етіп жатыр. Так, Покритель көрді, Турбанды, туф, камераны ұрайын. Так, Покритель, Турбанды оң жақтан қысты, Дзармаро граната кетті, Турбан қашты, Султан, Веном, бәрі дайын, Мерс болса сол жақтан келіп жақсы, сол жақтан нетіп жатыр жақсын, базар жоқ, да? Так, Дзармаро мен Мерс бірге жүр, Кадыров қайдасың, құдай-ау, Кадыров, көмегің қайда, көмегің қайда?
Так, осылай дұрыс, Кюброн жігіттер өте дұрыс істеватыр, жан жақтан қысыватыр. Так, Мерс болса жақсы аттяшқалар кетіватыр, Данидің почти жарты басын шашып сады дейді ғой. Мерс болса Мерсқа да атқылаватыр. Так, Мерсқа Веном атқан сияқты, да, Мерсің жарты өмірі кетті, достар. Өте әдемі Мерс. Ах, Мерс құлады, достар, Мерс құлады. Хост, хост келді, қаз Мерсті, по-моему, айырып тастайды ғой деймін, да. Хост уже екінші чердің ультраватыр. Хост красава, базар жоқ, призрак десе призрак, призрак сияқты келіп Мерс айырып тастады. Так, Зармар болса тастың артында. Енді чердің үш жігіті ғана алды. Кадыров алыста, Зармар мен покритель. Покритель қайда, құдай-ау? Зармар жалғыз, өзі жалғыз тастың артында тығылып отыр, оны ешкім көрмей тұр, Норды көріп тұр, Хос, Дани, бүкіл жігіттерді көріп тұр Зармар. Енді не істейді екен, ата мекен, атпай мекен. Так, Зармар негізі Кадыровты тосады деп ойлаймын. Иә, Кадыров болса келе жатыр, ол бәрі түсінді, бірақ та ол... Аха, Кадыровты да көрді, достар, Кадыровты... Кадыров оны көргенін түсінді, да? Қашты, қайттан қашты, достар. Зармар оны пайдаланып, жаңа жігіттерінің қашып көргенін, опа, хост алып тастады. Ай-ай-ай-ай, масқара, не деген тактика. Қараңыздар, Зармар тағы біреуді көрді, тағы Нурды құлап... Не деген оттяжкалар, достар. Зармар уже екіншісін алып тастады. Таныс, Таныс против Зармара. Так, Таныста вообще шанс болған жоқ. Султан. Султанға да бір-екі хэт берді. Так, Веном, Веном, давай, Веном, делай. Жоқ, Веном, да, жақсылап хэт беріп. Мә, уже бәрі тәлтіректеп жүр. Турбон хан, Султан. Опа, ханыңды басында бірнеше тесік пайда болды. Веном тәлтіректеп жүр, мас болып жүр тәлтіректеп. Бірақ Зармар оған шанс бермей өлтіріп тастады. Танысты, Танысты да өлтіріп тастады. Офигеть. Зармар вообще высший пилотаж көрсетіватыр. Өте әдемі ойын көрсетіватыр. Уже 4 килл жасады, достар. 6 адам қалды. Яғни Кадыров, Мерс және Зармар. Сонымен қатар. Опа, қараңыздар, Кадыров артынан келді. Турбонды атып тастады. Жігіттер оны түсінбеді. Так, Зармар болса ханды, ханды құлатты. Кадыров артынан келеді қазір. Иә, Кадыровты қараңдар. Зармар, Зармар, Кадыровты қараңдар. Даниді артынан, артынан, артынан өлтіріп тастайды қазір. Да, все, Дани құлады, тәлтіректеді, таңқайды дейді ғой. Зармары тірі, Кадыров келді, Кадыров келді, қазір бәрін шашып тастайды, қараңдар. Так, Султан, Султан тығылып жатыр. Султан ешкім көрмей тұр. Султанды, Султанға оттяжка берді, Кадыров құлатты, Зармары құлатты. Енді кім қалды? Бітті. Да, достар. Кадыров келіп, артынан бәрін шашса, достар. Қараңыздар, енді Зармар 6 килл. 6 килл Зармар, базар жоқ. Өте әдемі ойын көрсетті. Зармар өз скиллін прям керемет көрсетті, достар. Зармар 6 килл, покритель 0 килл, жарайды. Покритель мен Мерс что-то тез өліп қалды. А Кадыров 2 килл жасады. Ол Даниді өлтірді, Султанды, Султан мен Даниді өлтірді. А Хост Мерсті өлтірді, ал Дани покрительді өлтірді. Да. Өте керемет ойын болды, достар. Негізі жақсы қарсыластық көрсетті біздің жігіттер, бірақ та әрине, ну, Зармару прям вообще вытащил эту катку дейді ғой. Зармару вообще затащил. Достар, чердің тактикасы осындай, көріп алыңдар. Үшеуі бір жерде жүреді. Ол кезде Кадыров мәшінеге отырып алып, там қыздарға барып, там тигрица мигрицияларға барып, лут жасап мәшінемен, содан кейін қызу шайқас кезінде мәшінемен келіп, бір-екі адамды қағып шығып, екі автоматын алып шығып, бәрін артынан осылай істеп кетеді екен. Достар, видео ұнаса міндетті түрде лайк басыңдар, арнаға тіркеліңдер, комментарияға жазыңыздар, кімнің ойыны ұнады, және де мүмкін чердің жігіттерін тағып кіммен шығарайын, мүмкін Қазақстанның топ ойыншыларымен шығарамыз ба, достар? Қалай ойлайсыз? Біздің Қазақстанда қандай топ ойыншылар бар? Солармен шығарып көреміз бе? Немесе қыздармен де басқа ойындар түсіреміз бе дейді ғой. Сондықтан өз сондай ойларыңды, пікірлеріңді, нұсқауларыңды осы видеоның астына жазып кетіңіздер, достар. Сонда осындай форматты видеолар көптен көп шығатын болады. Барлықтарына рахмет, Чер командасына рахмет, біздің Кюбро гильдиясының жігіттеріне бәріне рахмет. Және де, достар, айтып кетерім, Чер командасында осылайша екі ютубер пайда болды. Иә, Зармаро және Кадыров ютуб
каналдарын ашты достар, міндетті түрде ол каналдарға тіркелеміз. Ол канал, ол жігіттердің каналдары осы видеоның астында болады. Олардың ойындарын көргілеріңіз келсе, міндетті түрде кіріп, тіркеліп кетіңіздер. Және де олардың ВК парақшалары, инстаграмдары және ВК группалары, Чердің ВК группасы осы видеоның астында сілтеме ретінде қалдыратын боламын. Кімге қызық, кіріңіздер, тіркеліңіздер. Біздің қазақтың жігіттер болмаса да, осылай СНГ-дан біздің атымызды қорғап жүрген жігіттер достар. Сондықтан кіреміз, тіркелеміз, қолдауларымызды білдіреміз және Q-Bro-дан келдік деп міндетті түрде жазып кетеміз оларға. Кімнен келгенін білсін. Ең басты рахметті осылай сіздерге айтам достар. Лайк басып біздің арнаны қолдап жүргендеріңізге. Ал бүгін сіздермен болған мен Бек Q-Bro арнасынан келесі кездескенше. Пока! Сумелек пен Q-Bro самғайды тек бике. Сұранға басып сканер қосып дәл төсеміз пике. Басқа тартып шлемді, броня үшті келді. Грибочекті тауып алып бастаймын мен бейімді. МП-40 бас жарады, кім болсам да жақыннан. Карифпенен АВМ-нан хедшот берем басынан. Ашып алып дропты, граза болса бұпты. Монстр тұраққа мініп алып изи алам топты. Жарты сервер адамының қаны бүгін төгілді. Сковородка алып жүрсен сақтап қалар көдінді.